Алматы қаласының тұрғыны өз үйінде қаптаған мысық асырайды екен. Антисанитариялық жағдайда өмір сүріп отырған қариядан мезі болған көршілер редакциямызға хабарласып, уәждерін билікке жеткізуді сұрады. Мына аядай ғана бөлмеде жасы 80-ге таяған жалғыз басты әже тұрады. Бөлменің іші толған қоқыс, тамақ қалдығы, бос шөлмектер, күлімсіген иістен тыныстарылады. Тазалықтан жұрдай қария оншақты мысық тасырайды екен. Ал мына жақында ғана балалы болған қара мысық кемпірдің қойнында жататын сияқты. Намарғауды кешенің арғы күні бір әйел әкеп тастады. Балалар қорлаған екен оны. Өткенде біреу біздің подъезге қорапқа салып 4 сүйкімді кіп кішкентай мысық қалдырып кетіпті. Қария қаңғыбас мысықтарды жаным ашитындықтан асыраймын дейді. Алайда бір жатақханада тұратын кісілер бұл әжемен көрші болғымыз келмейді дейді. Олар өріп жүрген қаңғыбас ауру мысықтармен алысудан шаршапты. Полицияны да шақырған. Пәтер иелері кооперативінің басшылығына да айтқан. Алайда күтімсіз жүрген үй жануарларының көзін құртатын бірде бір орган табылмапты. Өте шаршадық. Ол бір тамда 10 мысықтайдай тұрып отыр. Азаннан кешке кейін балаларды шаршады, ұйқымды бермейді. Қазақстанда заң бойынша көп қабатты үйлерде 2 мысықтан артық асырауға болмайды. Оның өзінде үй жануарларының иесі оның тазалығы мен денсаулығына жауап беруі тиіс. Ал жатақхана тұрғындары өзге блоктарымызда шаш етектен асады деп қынжылады. Үйлері көп жылдан бер жөндеу көрмеген, сылақтары түсіп жатыр. Жаңбыр жауса төбеден су ағады. Халық пиктің жұмысына наразы. Бізге бастығы Дәулет дейді. Біз бастықтың мүлдем көргенде жоқпыз. Бізге звандасақ, сен кімсің деп бізге айғайлайды. Бастық жиналысты ашпайды, бізге отчет та бермейді. Біз содержанияға жинаған 525 теңге қайда кетіп атқанды білмейміз. Тұрғындардың уәжін пәтер иелері кооперативіне жеткізгіміз келген. Алайда ол жерден ешкім табылмады. Ләззат Ахмежанова, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.